Армысыздар ардақтаған ағайын, ипотекалық дәрігер атты YouTube каналыма қош келдіңіздер. Есімім Рүстем болады. Құрметті достар, бүгін сіздерге кеншілер мен металлургтерге арналған жаңа ипотеканы түсіндіріп беретін боламын. Қарағанды облысы әкімдігі мен Отбасы банкінің бірлесіп жасаған жобасы. Өздеріңіз түсінгендей, бұл бағдарлама Отбасы банк арқылы іске асатын болады. Қазір дәл осы видеода бұл бағдарламаға кімдер қатыса алады, негізгі талаптары мен шарттары қандай, несие пайызы қаншадан, ай сайынғы төлем перепаты нешеден болады, толық түсіндіріп беретін боламын. Видеодан ажырамаңыз, алысқа кетпеңіз. Және дәл осы бағдарлама аясында алғашқы жарнасызда ипотека рәсімдеуге болады. Оны да айтып беретін боламын. Құрметті достар, сіздің шахтер немесе металлург таныстарыңыз болса, сол кісілерге осы видеоны міндетті түрде таратыңыздар. Сол кісілердің баспаналы болуына өзіңіздің бір септігіңізді тигізіңіз. Және де дәл осы каналдың YouTube каналымның оқырмандар саны 25 мың адамға жеткенде, мен сіздерге алғашқы жарнасыз екінші деңгейлі банктерден қалай баспана алу жолын үйрететін боламын. Мен қазіргі тақырыпты бастайын, сіз подписаться кнопкасын баса беріңіз. Негізгі талаптар, құрметті достар, Қазақстан Республикасының азаматы болуыңыз керек. Жасыңыз 18 жастан асқан, бұл Отбасы банкының талабы. 18-ден ассаңыз ипотека рәсімдей бересіз, тек қана Отбасы банкі арқылы. Бірінші, екінші нарықтан баспана алуға болады, Қарағанды және Қарағанды облыстары бойынша. Басқа өңірлерден ала алмайсыз. Себебі дәл осы бағдарламаға іске асуына негізгі бюджетті Қарағанды облысы әкімдігі бөліп отыр. Арғартай, үй кезегінде тұрсыз ба, тұрған жоқсыз ба, міндетті емес. Максималды қарыз сомасы 15 миллион теңгеге дейін, яғни Отбасы банкінен 15 миллион теңгеге дейін ғана қарыз аласыз. Үйдің құнына шектеу жоқ. Сіз алам деген пәтер 17-19 миллион болса, жетпей тұрған сомасын өз қалтаңыздан төлесеңіз де болады. Несие пайызы 5-ақ пайызбен беріледі. Қазіргі таңда өте қолжетімді пайыз деп санаймын. Несие максималды мерзімі 19 жылға дейін сіздің төлем қабілетіңізге байланысты. 10 жылға, 15 жылға займ рәсімдесеңіз де болады. Алғашқы жарына, құрметті достар, мұқият керек емес. Сіз жұмыс жасайтын мекеме алғашқы жарнаны сіз үшін өзі төлеп береді. Дегенмен де, құрметті достар, сіздерде алғашқы жарна болса, ай сайынғы төлем және перепаты аз болмақ. Оған кейінірек тоқталатын боламыз. Бағдарлама 5 жылға жоспарланған, алғашқы несиелер Құдай қаласа наурыз айынан бастап беріле бастайды. 2022 жылы. Несие Қарағанды, Саран, Абай, Шахтинск, Теміртау қалаларында қолжетімді. Яғни осы өңірлерден несие рәсімдей аласыз. 6 ай табыс көзі міндетті түрде болу керек. Сонымен қатар, құрметті достар, мен шахтер екенмін, немесе металлург екенмін деп Отбасы банкіне бірден лап қоюдың қажеті жоқ. Кез келген адам келіп қатыса салмайды. Яғни бағдарламаға қатысушыларды мұқият тыңдаңыздар. Ұйымның кәсіподақ комитеті анықтайтын болады. Яғни профсоюзның ұйым дейді ғой, мысалы АО Арселор Митталс немесе Қарағанды шахтасы деген сияқты, жаңағы Қарағанды көмір кені деген сияқты мекемелердің профсоюздары анықтайды. Отдел кадры кіреді жерге, жаңа бухгалтериясы кіретін шығар комитетке, я. Сол кісілер тізім құрады, сол тізімді Отбасы банкіне жібереді, сол тізім арқылы жаңағы белгілі бір мекеменің қызметкерлері ипотека рәсімдей алады. Осы бағдарлама аясында. Ал ол тізімнің шарттары мен талаптары, ол тізім қалай құрылады, өзіңіздің жаңағы мекеменің отдел кадрынан білсеңіз болады. Бірінші кезеңде, құрметті достар, мынау Арселор Митталс Теміртау мекемесінің 120 қызметкері ипотека рәсімдейді. Қазір жаңағы Отбасы банкі мен Қарағанды облысы әкімдігінің желілерінде, әлеуметтік желілерінде 120 қызметкеріне сертификат берілді. Осы бағдарлама аясында ипотека рәсімдеуге. Енді, құрметті достар, ай сайынғы төлем перепатаға көз жүгіртейік. Мысалы, дейік, 19 жылға ипотека рәсімдейміз, 15 миллион теңге пәтер бағасы, бірақ сіз 10% алғашқы жарна салдыңыз, 1 миллион 500 мың теңге. Бірінші 8 жыл бойы 5% бен төлейсіз, 116 мың 500 теңге, яғни бірінші 8 жыл бойы 5% бен төлейсіз. Өнен кейін Отбасы банкының талаптарына сай 8 жылдан кейін 60 мың 622 теңгеден төлейсіз, ол 3,5% бен 11 жыл. Итого 19 жылда перепата, құрметті достар, 7 миллион 368 мың 289 теңгені ғана құрайды. Міне, өте керемет бағдарлама, яғни кеншілер мен металлургтерге арналған. Осы кісілерге дәл осы видеоны таратыңыз.
Дәл осы азаматтар міндетті түрде баспаналы болуына өзіңіздің септігіңізді тигізіңіз. Құрметті достар, тақырып осы. Ұнаса лайктарыңызды аямаңыздар, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше сау, саламат болыңыздар.